2013 жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап, кеден одағының жаңа бірыңғай кедендік тарифіне өзгерістер енгізілгені белгілі. Мамандардың айтуынша, бұл Ресейдің бүкіл әлемдік сауда ұйымына кіруіне орай орын алып отыр. Яғни жаңа регламент бойынша сырттан әкелінетін өнімдерге енгізілген кедендік тариф 5100 түрлі тауарға қатысты. Енді оларға салынатын кедендік баж салығы 3%-ға дейін төмендетілмек. Бұл өзгерістер негізінде шет мемлекеттерден, басқа мемлекеттерден әкелетін тауарларға, атап айтқанда мысалы балық өнімдері, кондитер өнімдері, шырын жасайтын шикізаттарға, және де кір жуғыш машиналар, тракторлардың түр-түрлері бойынша, маталарға, киім өнімдеріне, киім-кешек өнімдеріне бірыңғай жеңілдіктер тариф ставкасы бойынша енгізілді. Мамандар мұны кәсіпкерлерге жасалып отырған жеңілдік деп санайды. 3% ауыз толтырып айтарлықтай көп болмағанмен, әкелінетін тауарларға шаққанда үлкен қаржыны құрайды. Үнемделген ақшаны кәсіпкерлер өз өндірісіне, кәсібіне жұмсай алады. Алайда қалалық кәсіпкерлер қауымдастығы төрағасының ойынша, кеден ісін жетілдіру мақсатында жасалып отырған осы сынды өзгерістер бюджетті толықтырып, тауар өндірушілерді қолдаумен шектелмеу керек. Кеден одағына енгелі сырттан келетін тауарларға баж салығы көтеріліп, кішігірім саудагерлерге кедендік рәсімдеу қиындаған. Бұл қымбатшылық. На сегодняшний день мы работаем по согласованным регламентам. Қазір келісілген кедендік одақтағы регламент бойынша жұмыс істеп келеміз. Бастапқы мақсат бір, бірімізден жақсы нәрсе алу керек болатын. Бірақ сырттан әкелінетін тауарларға баж салығы көтеріліп кетті. Қазақстан 70-80%-ға импортқа тәуелділігін ескерсек, бұл бағаның шарықтауына ықпал етті. Ал екі ортада тұтынушы зардап шегіп отыр. Еліміз кедендік одаққа енгелі бірыңғай техникалық реттеу жүйесі енгізілді. Бұл тауарларды сертификаттау мәселесін қамтиды. Яғни біздің елімізде сертификатталған тауарлар Ресей, Беларусия елдеріне де жарайды деген сөз. Кеден бекетінің мамандары бұл мәселеде де кәсіпкерлерге қолдау жасалуда дейді. Кәсіпкерлер өз қоймаларында сақтап, жаңағы қажетті құжаттарды дайындағанша, өз қоймаларында төлемақсыз сақтауға мүмкіншілік бар. Сол сұрақтар бойынша. Бұндағы туындайтын сұрақтар көбінде кеден органдарына емес, сертификация жасау органдарына туындап отыр. Ал Виктор Янбаевтың айтуынша, қабылданған жаңа регламент бойынша сертификаттайтын тауарлар саны көбейіп жатыр. Шындап келгенде біздің сертификат беретін фирмаларда сертификаттауға қажетті жабдықтар да жоқ. Тек қаламсап пен мөр арқылы шешіп отыр. Олар тауардың қауіпсіздігіне кепіл бола алмай, айналып келгенде оны кәсіпкерлер сатып алады. Глава государства на 9-м форуме предпринимателей Казахстана. Кәсіпкерлердің 9-шы форумында елбасының өзі айтты, сертификат алатын тауарлар санын 5-10 есеге азайту керек. Бұл кәсіпкерлерден ақша алудың бір тәсілі және бағаның қымбаттауына әсер етеді. Бізде тауарды сертификаттау барынша азайтылған еді. Енді жаңа регламент бойынша қайта көбейтіп жатырмыз. Тек бұдан сертификат берумен айналысатын құрылымдар қалтасын томпайтып отыр. Мәселелердің бәрін осындай кеңес арқылы шешуге болады дейді мамандар. Бұл дер кезінде атқарушы билікті қала әкімін тіпті үкіметті құлақтандырып, алда кездесетін қауіп-қатерді азайтуға мүмкіндік бермек. Әлия Алмаутова, Әл-Фараби Гусенцов, Алматы, телеарнасы.